Ағының астында қалған Құлсары қаласында бүгінгі дейін 3,7 миллион текше метр су сорылған, 1347 тұрғын үй мен 26 әлеуметтік нысанға дезинфекция жасалыпты. Жұмылдырылған 8 бригада қызметкерлерінің жұмысы жалғасуда. Мұнығала тұрғындарынан бас аяғы 2733 өтініш түскен, 867 объектіге техникалық қадағалау жүргізілді. Қоғамдық штаб келген шығын көлемін 15 мамырға дейін есептейді. Жалпы Атырау облысы бойынша жағдай мәз емес. Ресейден жіберілген мол су әлі жетпет. Қауіп төнген Индер мен Махамбет аудандарында бөгет бекіту аяқталды. Қаланың өзінде жұмыс бітуге жақын. Үш аумақтағы гидробекетте өзен деңгейінің күн санап көтеріліп жатқаны байқалады. Су тасқынының алдын алу мен оның салдарын жою жұмыстары жалғыз мұнайлы өңірде емес. Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан мен өзге облыстарда жүргізілуде. Республика бойынша 14 миллион текше метр еріген қар суы сорылған. Аймақтарға 7000 тоннаға жуық гуманитарлық көмек жіберілді. По данным Казгидромет на 16.00 сегодняшнего дня уровень реки Жайык в поселке Индербург составляет 804 сантиметра, при опасном 845, в поселке Махамбет 818 сантиметров, при опасном 850 и 475 сантиметров, в городе Атырау опасный уровень составляет 550 сантиметров. Су тасқыны болған өңір тұрғындары коммуналдық төлемді уақытша төлемейді. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің хабарлауынша, тұтынушылар наурыз бен сәуір айының төлемдерін кейін төлей алады. Төлем кешіктірілгені үшін өсімпұл қосылмайды. Тасқыннан зардап шеккен тұтынушылардың тізімін жергілікті атқарушы органдар жасап, коммуналдық мекемелерге жолданады. Сол арқылы шешім қабылданады. Айта кетейік, қарғын судан Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Ұлытау, Батыс және солтүстік Қазақстан облыстары қатты зардап шекті. Барлығы 12 мыңнан аса баспана мен саяжайлардағы 24 мыңнан астам үй бөлінді. Мұндай алапат соңғы 80 жылда болмаған. Қостанай облысында тасқыннан зардап шеккен шаруаларға өтемақы төлене бастады. Аймақта қарғын судың салдарынан 10 мыңға жуық мал қырылған. Атап айтқанда 4600-ден астам ірі қара, 1000 жарымға жуық жылқы, 4000-дай қой. Кәсіпкерлер палатасының есебінше 82 жеке қожалық пен 3 жауапкершілігі шектеулі серіктестік 4 түлігінен айырылды. 23 мал базасы мен техникаларды су шайып өтті. Бүгінде 1000-ға жуық мал басына 158 миллион 400 мың теңге өтемақы берілді. Мемлекеттік бюджет есебінен 228 ірі қара мен 45 жылқыға 128 миллион теңге, ал қордың қаржысынан 533 бас малға 30,5 миллион теңге төленді. По скоту уже начали выплату это за погибший скот. Поселению или бизнесу тоже? Бизнесу тоже. А там нет пока разделения. Были затоплены базы, складские помещения, где находилось зерно, корма, удобрения. Это все сельхозники потеряли. Кроме того, обращались сельхозники у нас по вопросам затопления паров, ну, пашни. Жалпы аймақта 101 шаруа қожалық тасқынан зардап шеккені анықталды. Олардың кредиттік басқа да төлемдерін өтеу мерзімі бір жылға шегерілді. 2025 жылдан бастап 24 айдан аспайтын мерзімге ұзартылды. Зардап шеккен қарыз алушылардың кредиттері бойынша төлемдерді кешіктіргені үшін айыппұлдар мен өсімпұлдар есептелмейді.